Арма көрермен эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Аягөзде күні кеше ғана жұмысқа орын қабылданған әскери қызметші көз жұмды. Бұл жолы офицер тұрғылықты үйінде өз-өзіне қол жұмсаған. Аягөз гарнизоны өкілдерінің хабарлауынша қайғылы оқиға кеше жұмыстан тыс уақытта болған. Қазір осыған қатысты қылмыстық іс қозғалды, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Марқұм бұл қызметке Қызылордадағы жоғары оқу орнын бітіріп, әскери кафедрасын аяқтап келген. Жұмысын 9 қыркүйекте бастаған. Еске сала кетейік, бүгін жауапты ведомство өкілдері әскердегі қауіпсіздікке қатысты арнайы брифинг өткізеді. Елде қаңтар айынан бері автобустардың қатысуымен 400-ден аса жол көлік апаты тіркелді. Жарақат алған 100-ден адамды айтпағанда 28 жолаушы жол үстінде қаза тапқан. Қоғамдық көліктердің өзге бір көлікпен немесе аялдамаға соқтығысуы жаяу жүргіншіні басып өту оқиғалары көбейіп барады. Ал Ішкі істер министрлігінің өкілдері жүргізушілерді даярлау сапасы нашарлап кеткенін алға тартып отыр. Себебі автомектептердің жұмысы қадағаланбайды, оларға лицензия беруді ведомствоның құзыретіне қайтару мәселесі көтерілді. Ал бұл апаттардың алдын алу қаншалықты көмектеседі, тілшіміз тарқатсын. Қазір елде 800 автомектеп жүргізушілерді даярлайды. Барлығы бірдей талапқа сай білім береді деп айту қиын. Себебі бүгінде автомектептердің жұмысын ешбір орган қадағаламайды. Ішкі істер министрінің орынбасары Игорь Лепеха осылай деді. Сапасыз білімнің салдары апаттың жиілеуі. Бізде қызметіне адал автомектептер бар. Олар ашылар кезде ғимаратты тиісінше жабдықтап, білікті оқытушыларды жұмысқа алады. Алайда жалпақ тілмен айтқанда, орындық пен мөрі ғана бар автомектептер кездеседі. Өкінішке қарай, қазір Ішкі істер министрлігі бұл мәселені бақылай алмайды. Бұрын автомектептерді ашу үшін рұқсатты біз беретінбіз. Жыл басынан бері тек қоғамдық көліктердің қатысуымен 270-ден аса апат болды. 11 адам қаза тауып, 300-ден астамы зардап шекті. Куәгерлер таспаға түсірген кадрлардың санында шек жоқ. Алматыда осындай қайғылы жағдайдан зейнеткер мертікті. Елдің есінде қалған тағы бір апатта жолаушы жүргізушіге шабуылдады. Оның да соңы адам шығынмен аяқталды. Жол қауіпсіздігі қауымдастығының басшысы кейінгі кезде жол жүру әдебін ұмыта бастағанымызды айтады. У нас в целом на дороге жолда жолаушылардың да жүргізушілердің де мәдениеті төмен. Кейбір адамдар жүргізушіге кедергі келтіріп, ұрып жіберсе де ештеңе етпейді деп ойлайтын сияқты. Жол жүру мәдениетін дамытуымыз керек. Сарапшы пікірмен тәжірибелі жүргізуші Диас Сламбеков те келіседі. Күн сайын түрлі оқиғаны бастан кешетінін айтты. Қауіпсіздікке барлық тарап жауапкершілікпен қараса игі болар еді дейді. Автобус жүргізушісі болып 14 жыл жұмыс істеймін. Осы Астана қаласында 5 жыл болды істеп жатқаным. Қоғамдық көлікті жүргізуші үшінде және жолаушылар үшінде жайлы болу үшін қандай басты талаптар, шарттар орындалу керек? Басты талап шарттар ол біріншіден жүргізушіні алаңдатпау керек. Сонан кейін көріністі жаппау керек. Оң жақтан құлақтың түбіне келіп, көбінесе телефон қосып алып, ютуб қосып алып, жаңағы телефонда айғайлатып қойып тұратындары бар. Әрине ол жаңағы бізге ыңғайсыз, қолайсыз. Ескерту жасаймыз, бірақ соның өзінде де сен шаруаң болмасын, сен жолыңа қарады, жүре бер деп айтатындар көп. Зерттеуден байқағанымыз таңғы қарбалас уақытында жүздеген адам жұмысына асығып, кейбірі тіпті кешігіп жатады. Сол кезде кикілдің жиі туындайды. Жолаушылардың жүргізушіге қысым көрсеткен фактілері көп. Жүргізушінің міндеті жолаушыны діттеген жеріне қауіпсіз әрі жайлы жеткізу. Ал жайлылық үшін көліктің техникалық ахуалы талапқа сай болуы маңызды. Ішкі істер ведомствосы техникалық бақылау орталықтарының жұмысында ретке келтіру қажет дейді. Байқау шарттары өрескел бұзылса, тексеру станциясының қызметін тоқтату ұсынылды. Рухани Асқар, Ержан Рахманбердиев, 24 кезет. Жаһаннан бірер ақпар. Ливандағы Пейджер жарылыстарынан қаза тапқандар саны 37 адамға жетті. Ал жараланғандар қатары 2931. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Пейджер жарылыстары екі рет, алғашқысы 17-ші, екіншісі 18-ші қыркүйекте болған. Күдіктілер пейджерлерге электронды хат жіберу арқылы іске қосқан. Ливан, Сирия секілді елдер жарылыстарды Израиль үкіметі ұйымдастырды деп айыптап отыр. Ливан мен Израильдің арасы былтыр 8-ші қазаннан бері жақсы емес. Бұл кезде араб елінде бекінген Хизболла ұйымы Газадағы Хамасқа қолдау көрсету мақсатында Израиль аумағын атқылаған болатын.
Ал соңғы мәліметке қарағанда Израиль әскері даулы Голан жотасы аймағында жаңа танктер мен зеңбіректер орналастырған, өйткені Ливанмен шекарадағы жағдай ушықпаса тыныштылар емес. Осының алдында Хезболла жетекшісі Израиль аумағын зымыранмен күнде атқылайтынын жеткізген болатын. Өткен аптада Израиль басшылары Хезболла ұйымына қарсы ауқымды әскери операция өткізу қажеттігін баса айтты. Ал Израиль мен Ливан арасында жағдай ушығып барады. Ахуалға байланысты бірнеше күн бұрын Израильдің қорғаныс министрі Йоав Галант Израиль таяу шығыста соғыстың жаңа кезеңіне аяқ басты деп жаһанға жар салды. Ливандық Хезболла ұйымының басшысы Хасан Насралла болса, Израильдің соңғы шабуылдарының қарымтасын міндетті түрде қайтаратынын қадап айтты. Израиль әскер күші бойынша әлемде 17-ші орында тұр. Құрамында 169,5 мың әскери құрылым бар. Сондай-ақ қосалқы 465 мың адамнан тұратын топ жасақталған. Биыл Газа секторындағы Хамас пен қақтығысқа 300 мың сарбаз қатысып жатыр. Армиясы соңғы үлгідегі қару-жарақпен жабдықталған. Дерекке жүгінсек, Израильдің әуе күштерінде 340 әскери ұшақ, 145 тікұшақ және F-16 сынды 196 жойғыш ұшақтары бар. Бұдан бөлек әскери теңіз әскерінде жаңа кемелер мен сүңгуір қайықтар бар. Кей деректерге қарағанда Израиль ядролық арсеналға да ие. Стокгольм халықаралық бейбітшілікті зерттеу институтының бағалауы бойынша ол шамамен 80 ядролық зарядтан тұрады. Ал Ливанды Хезболла қозғалысының негізгі жасағында 20-25 мың жауынгер бар. Дегенмен резервтегі күштерінің саны құпия күйінде қалып тұр. Дегенмен 2021 жылы ұйым жетекшісі Хасан Насралла оның қарамағында 100 мың адам бар екен мәлімдеген еді. Бұл Ливан армиясындағы сарбаз санынан асады. Қазір бұл елдің әскерінде шамамен 85 мың жауынгер бар. Бірақ Хезболла жасақтары Израиль әскері сияқты қаруланбаған. Ұйымда ірі қарудан тек танктер, әскери көліктер, әртүрлі қашықтыққа ұшатын зымырандар және пилотсыз ұшатын аппараттар ғана бар. Дерекке сүйенсек, қазір ұйым қолында 100-150 мың зымыран мен снаряд, 17 әуе жер зымыраны, 100-ге тарта әуе зымыраны, 140 мыңдай жарылғыш зат бар. Алайда сарапшылар Хезболла жасақтарында аймақтағы қақтығыстарға қатысып шыңдалған сарбаздар барына назар аударады. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысында Ливан азаматтарына қарсы жасалған әрекеттерді айыптау мүмкін. Бұл туралы таңертең студиямызбен байланысқа шыққан саясаттанушы Жанат Момынқұлов айтты. Өйткені тыңшылық пен барлау соғысында тың технологиялар қолданылына бастады. Бірнеше жыл бұрын бұлттар арасына жасырынып әуеден соққы бере алатын дрондар пайда болса, енді қашықтан мобильді құрылғыларда жару секілді тетіктер іске қосылды, дейді сарапшылар. Операциясы толық сәтті аяқталмады. Өзінің әскерінің моральдық рухын көтеру үшін және өзінің түсіп қалған беделін арттыру үшін осындай операцияға барып отыр. Яғни Иран, Хезболла және Израиль екі жақтан бір-біріне қоқан-лоққы көрсету. Енді қазір Хезболла өзінің жауабын дайындамақ. Бұдан бұрын білесіздер, Хамастың лидерлері осы Иранда өлтірілген болатын. Қысқаша айтқан кезде шиеленіс барған сайын артып бара жатыр. Ел ақпаратына оралайық. Астанада жаңа әлемдік тәртіпті қалыптастыру, терең плюрализмге көшу тақырымында жиын өтті. Онда Лондон экономика мектебінің құрметті профессоры Барри Бузан саясаттанушылар, медиа сарапшылар мен түрлі сала өкілдеріне дәріс оқыды. Мәртебелі мейман халықаралық қатынастар жайында да ой алмасты. Сондай-ақ жаһандық саяси өзгерістер жайлы болжамдармен бөлісті. Іс-шараға мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин да қатысты. Ол қазақстандық сарапшылар қауымдастығына Барри Бузанның дәрісін тыңдау үлкен мәртебе екенін атап өтті. Жиын соңында дәріс тыңдаушылар өздерін мазалаған сауалдарын жолдап пікір алмасты. Бұл ағартушылық бағыттағы жоба. Оның мақсаты біздің сарапшыларды халықаралық қатынастар саласындағы белгілі шетелдік теоретиктердің соңғы жаңалықтарымен таныстыру, өзара пікір алмастыру. Соңғы уақытта шетелдік сараптамалық топтарда белгілі бір өңірлік ықпалы бар мемлекеттердің рөлі туралы пікірталас дамып келе жатқан сәтте маған профессордың Қазақстан сияқты елдердің жағдайын қалай бағалайтыны, олар үшін қандай перспективалар бар екенін білу маңызды.
Қазақстан географиялық тұрғыдан аумағы үлкен болғанымен, экономикалық әлеуеті жағынан жас мемлекетке саналады. Сіздердің мемлекеттеріңіз екі алпауыт елдің ортасында орналасқан. Сондықтан сыртқы саясаты осы елдермен қарым-қатынасымен тығыз байланысты. Қазір бұл мемлекеттер дос әрі одақтас екені белгілі. Сондықтан аймақтағы жағдайдың тұрақтылығы мен бейбіт дамуына көп көмегін тигізіп отыр. Қазақстанның да сыртқы саясаттағы ұстанымы өте ұтымды. Еліміздегі энергетика секторының 70%-ға жуығы көмір электр станцияларына тәуелді. Өкінішке қарай республика көлеміндегі жылу электр орталықтарының көбісі тозған. Мәселен, Ақтөбе облысы және Қазақстанның солтүстік өңірлері Ресейден электр қуатын сатып алып отыр. Сондықтан ұзақ мерзімді энергетикалық тұрақтылық үшін елімізге энергияның орнықты баламалы көзі қажет, деді Ақтөбе облысына жұмыс сапарымен барған премьер-министр. Олжас Бектенов Бадамша ауылындағы бірқатар нысандар алады. Үкімет басшысына Бадамша 2 жылу электр станциясының жұмыс туралы баяндалды. Іске асырылуына 69 миллиард теңге жеке инвестиция бағытталған. Бұл энергетикалық турбиналар Қазақстандағы ең ірісі болып саналады. Жоба шеңберінде шамамен 37 мың үй шаруашылығының қуат тұтыну көрсеткішіне тең энергия өндіріледі. Сонымен қатар премьер-министр Жаңаөзен қаласындағы гибридті электр станциясының іске асырылу барысымен танысты. Олжас Бектенов экономикалық тұрақтылықты экологиялық тұрақтылықпен үйлестірудің маңызды екенін баса айтты. Атом электр станциясына деген қажеттілікке әлеуметтік тұрғыдан қарау керек. Ақтөбе облысына барған премьер-министрдің орынбасары педагогтармен кездесуінде осы мәселеге тоқталды. Тамара Дүйсенованың айтуынша, елімізде 8 мыңға жуық мектеп, 6 мыңдай медициналық ұйым, 10 мыңға жуық мектепке дейінгі мекеме бар. Және олардың саны алдағы уақытта да өсе береді. Демек, электр қуатына деген сұраныс артады. Мәселенің бірден-бір шешімі АЭС салу, дейді вице-премьер. Мәселен, халқының саны жылдан жылға өсіп жатқан Өзбекстанда бүгінде атом энергиясына бет бұрған. Атом электр станциясынан қорқатын жағдай жоқ. Бізде Астана Алматы қаласында 1959 жылдан бастап институт ядерной физики жұмысы сол жерде тура атом электр станциясының реакторы тұр. Бірақ олар ғылыми жұмыспен шұғылданады. Алматының дәл ортасында ешқандай реакция жоқ. Ешқандай азаматтар содан бір реактордан бір нәрсе болып алып жатқан жоқ. Содан кейін уранның жеріміздің астында тұрған уранды содан таблетке шығарып соны пайдалану біз үшін АЭС шығарма, АЭСті жасалма біз үшін, наверное, даже непростительно. Атом электр станциясын салуды қолдайтын халықтың қарасы қалың. Демократия институты жүргізген әлеуметтік зерттеуге 8 мың қазақстанды қатысып, оның 60% құрылысқа оң көзқарас екенін жеткізген. Мәселен, 64% электр станциясын салу идеясына қарсылық білдірген, қалған 14% таңдаудан тыс қалған. Сондай-ақ сауалнамада сіз референдумға қатысуға дайынсыз ба деген сауал жолдаған. Оған 41% қатысамын деп жауап берген. 17% қалыс қалмауға тырысатынын дәл осынша жұрт мүлдем қатыспайтын жеткізген, ал 19% шешімін қабылдамағанын 4% жауап беруге қиналатынын айтқан. Бұған қоса АЭС салу ісін қолдай отырып, алаңдайтынын жеткізгендер де болған. Қазақстандағы атомдық электростанция салудағы негізгі сіздерді алаңдататын сұрақтар бар ма деген сұрақ болды. Соған ең көп жауап берген, мысалы, егер пайыздық мөлшерден алса, 49,5% халықтың, қазақстандықтардың, олар денсаулыққа әсері деп белгіледі. Одан кейінгі кезекте 42,9% мөлшерде адамдар қоршаған ортаға әсері деп жауап берді.